At yerganat dedi go. Zamanavi interpretatsiyada at degen tört döngülekti kölik kana emes. Bugün biz Kazak'tın jürek jutkan jigittermen Kapşagayda jinalıp, al motordun mototehnikasına şolu jasaymız. Kettik endişe. Jigitter dayımız ba? Эсеріңізде шығар, былтыр мопедке шолу жасаған. Бұл жолы мотоцикл туралы айтам. Мінекей назарларыңызда Al Motor 300 N8 флагмандық моделі. 4 тактылы бензинді қозғалтқышының көлемі 300 куб. 100 шақырымға сұйық отын тұтынуы 3,5 литр. Бак көлемі 9 литр. Трансмиссиясы 5 сатылы механика, бас адымы шынжырлы. Бұл мотоцикл эндуро. Эндуроның ішінде софт эндуро, өйткені олар бөліне береді. Кросс эндуро, спорт байк, сити байк, чоппер, руруға 100-100-ге бөліне береді. Дәл мынаның артықшылығы, мотоцикл биік, тау-тасқа керемет. Дөңгелектері үлкен, аспасы жұмсақ, тежегіштері дискілі, алдыңғы дөңгелегі 21, артқысы 18 дюйм. Достар, 4 дөңгелек деген күшті ғой, әрине. Бірақ 2 дөңгелек деген нағыз эмоция, экстрим. Тіпті Глоба мен Вольтта жұмыс істейтін жігіттер мен қолдайтын шығар. Жолға шығып, мопедке мінгенде өзіңді қыран құстай сезінесің. Қазіргі таңда мопед тақырыбы жиі көтеріліп жатыр. Қала тұрғындары мен автомобилистер қауымы ереже сақтамайтын мопедистерге шүйлігіп оларға қатысты шара қолдануды талап етуде. В Алматы растет количество ДТП с участием мопедов. За год аварий стало больше почти в 4 раза. Мопед пен электросамокат. Осы екі транспорт түрін қос дөңгелек қана емес, мемлекеттік нөмірдің жоқтығы және қасіретті авария статистикасы біріктіреді. Мемлекеттік нөмір мен арнайы жүргізуші куәлігін беру талабы жиі естіледі. Мұнда да проблема. Мотоциклдің нөмірі қандай екенін көріп бедіңіздер? Табақтай біледі. 24-ке 20 сантиметр. Мотоциклдің өзінде бір түрлі көрінеді, мопедке орнатып көр. Күректің басы секілді. Көршілерде жақсы вариант бар. 190-ға 145 мм. Әлде қайда жақсы? Иә. Ең жақсы стандарт біздің Ақшта 180-ге 100 мм. Өте әдемі көрінеді. Құжаттар бүтін болмаса, мемлекеттік нөмір құтқармайды. Осыған қатысты күшті идеям бар. Мысалы, мопедист бөтен көліктің жүргізуші есігін майыстырды делік. Қатты емес, бірақ зиян келтірді. Жақында ғана қалаға көшіп келген тұрақты жұмысы, мүлкі жоқ адамнан қалай ақша өндіресің? Сотқа берсең 100 000 теңгені 100 жыл төлейді. Енді ұсыныс. Мопедистер ЖСМ бойынша сақтандырылу керек. Сол кезде жауапкершілігін сақтандыру компаниясы мойнына алады. Қолыңда полис жоқ па? Мопедіңді айып тұрағына қой. Жандарым, бұның аты тәртіп. Біздің мәжіліс мойны ұзын жираф секілді. Төмендегілерді естімейді. Нефтен ол самокатчиктерден бастаған. Мопедистерді қашан тәртіпке бағындырады? Ниет болса, бәрін ретке келтіруге болады ғой. Солай жігіттер, эмоция деген, сұмдық эмоция деген ше. Баняға барудың қажет жоқ. Қара костюм кейсің де күннің ыстығында мотоциклмен Қапшағайға тартасың. Қара Макс қалай терлегім. N8 Soft Enduro. Бұның басқалардан айырмашылығы балансировочный валы бар. Сонда яқ аспасы жұмсақ және аспасы басқалармен салыстырғанда бапталады. Бұл енді керемет. Жалпы эндуро өте жеңіл екен. Айтпақшы механика ғой мында. 2-ке, 3-ке, 4-ке салынуы оп-оңай. Al Motor Қазақстан Республикасында заңды ресми тіркелген тауар белгісі.
Қазіргі таңда компанияның модельдік қатарында бір чоппер, бір рейсер, 8 түрлі эндуро, 6 түрлі туристік, 8 түрлі мопедтер бар. Дүкендері Алматы қаласында ыңғайлы орналасқан. Біреуі Бағордада, екіншісі Мизамда. Біз қазір Мизамдамыз. Мұнда түрлі мототехникадан бөлек мото бөлшектер, аксессуарлар, түрлі амуниция сатылады. Мұнысы маған қатты ұнады. Әр бір тауарға 1 жыл гарантия. Атам қазақ баяғыдан аттан түспеген. Түзде қой бағып, жылқы қайырған қазіргі қазақтың көлігі мотоцикл. Бойында бір емес 200-300 аттың күші бар осы арғымақ іскер халықтың көңілінен шығып ыңғайына келе бастады. Соңғы жылдары тау тасты аралайтын экстремал да көбейді. Сұранысқа сапамен жауап беріп, заңды құжатпен қамтамасыз еткен бренд Алмотор. Қазір жеңілдікпен сатылып жатқан эндуро модельдеріне Олжас Оқастан тағы 10% жеңілдік. Экрандағы нөмірге хабарласыңыздар, толық ақпарат сипаттамада. Бұл стандартты 172-лік мотор ғой. 172 деген бір цилиндр, Porsche-ның диаметрі 72 мм деген сөз. Мынаның бойында 23 аттың күші бар. Неге инжекторлы емес? Неге бұл карбюраторлы қозғалтқыш деп сұрамадыңыздар ғой? Түсіндірейін. Өйткені инжекторлы мотордың датчиктары кететіндіктен ауыл аймақта оны жөндеу қиын. Ал карбюраторды ақырындап реттеп алуға болады. Мамандар тапшы емес. Ұқтыңыздар, я? N8 Алмотордың топ нұсқасы. Ал жандағы 250 кубтық модификация туралы бағындан бер жанда ойқастап жүрген чин айтып береді. Сөз кезегі өзінде. Алмотор компаниясының хит продажасы Алмотор 250 куб N13 деген модель. Бұл жерде қосалқы жарық шамдары орналасқан, LED фарлары, электронды спидометр, жоғары жақта және төмен жақта темір қорғағыштары бар. Және де бұның екінші функциясы зат қоюға да болады. Бұл ауыл шаруашылығына тау тасқа өте ыңғайлы. Және 300 кубтық сияқты алдыңғы дискілері 21 дюймдік, көп спицалы, арты 18 дюймдік. Телефон қуаттауға USB порт бар. Бұл мотоциклде стандартты 9,5 литрлік бак. Бұл мотоциклімізге 1 жыл моторына гарантия береміз. Келешекте Алмоторға қарқынды 174-тік және 177-лік қозғалтқыштар орнатылады. Ол жеке ең басты ұмытып бара жатсыз ғой. Акция аясында N8-дің бағасы 850 мың теңге, N13-дің бағасы 750 мың теңге. Өкінішке қарай дөңгелектері құмға арналмаған, бұл тастақ жолмен батпаққа арналған дөңгелектер. Бірақ сонда да фан деген жетеді. Кайф! Нормально. Тірімін. Қауіпті екен. Аяғымнан астында қалса, салмағы 140 келі. Әйтеуір аманмын. Мына шыңды ала алмадым. Күлмеңіздер, мотоциклге бірінші рет мінген адамға күлмейді. Жарайды. Камера аман екен. Сөйтіп кеттік. Уф, бүгінге жететін секілді. Алғашқы практика үшін жаман емес. 12 мүшем сау кезде үйге аман есен жетіп алайын. Ал сіздер пікір жазыңыздар, келесі жолы қандай техникаға шолу күтесіздер. Бәрін оқиым. Амандықта көріскенше, жаяу қайтын әкесі.